сіздерге биыл 25 жыл. Ал енді сол... Бүгінгі шара үш кезеңнен тұрады. Бірінші кезең біз Ерлан Баташұлы Сыдықов университетіміздің басшысы сол кісінің бастамасымен университетіміздің төріне елтаңбамыздың жаңа стандарты алынып келді. Соның қазір соңын кесеміз. Екінші кезең конференция. Конференцияның атауы Қазақстан елтаңбасы қалыптасу тарихы және оның қоғам санасын жаңғыртудағы рөлі. Яғни дәлірек айтсақ, кешегі елбасымыздың бағдарламалы мақаласынан туындайтын жағдай. Ал үшінші кезең Жәкеңнің маңдай терімен сіздерге, біздерге, бәрімізге арналған Қазақстан елтаңбасы атты кітабының тұсаукесері. Сондықтан үш шараны бір кезекте орындап отырмыз. Ал енді бірінші кезеңде қазір жаңа стандартты ашамыз. Сондықтан да кішкене сабыр етіңіздер, өзінің бір ресми деңгейлері болады. Университетіміздің ректоры, ұлттық ғылым академиясының академигі Ерлан Баташұлы Сыдықовты, сонымен бірге елтаңба авторы Жандарбек Мәлібекұлын, Қазақстан парламенті мәжілісінің депутаты, қоғам қайраткері Әбдірайым Бақытжан Жарылқасынұлын, архитектура сәулет өнері профессоры Калаутинов Бекримжон Абақұлын, сонымен бірге республикалық ардагерлер кеңесі төрағасының орынбасары Озғанбай Өмірзақ мырзаларды шақырамыз. Құрметті зиялы қауым,
Қадірлі қонақтар, ежелден еркіндік аңсаған халқымыз азаттық, тәуелсіздік алу арманына 1991 жылы қол жеткізді. Қазір әлем мойындаған тәуелсіз дербес мемлекетке айналдық. Мемлекеттік рәміздеріміз, яғни ту, елтаңба, әнұран қай жерде де Қазақстан жолын айқындап тұрады. Тәуелсіздік мәні тарихи негіздерде. Мемлекеттік рәміздер елдік салтанат нышаны, соның ішінде елтаңба мемлекет мерейін асқақтататын, мен айтар едім, бой тұмар деп. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев, біз жаңғыру жолында бабалардан мирас болып, қанымызға сіңген, бүгінде тамырымызда бүлкілдеп жатқан ізгі қасиеттерді қайта түлетуіміз керек деп мәлімдеді. Президент тағы да бір сөз айтты. Құндылықтар жүйесінде білімді бәрінен биік қоятын ұлт қана табысқа жетеді. Елтаңба тарихы, ұлт тарихы, ел шежіресі. Оның негізі мен мазмұны, бейнесі мен эстетикасы ол да ғылыми зерттеудің талап етеді оның субъектісі. Қазақ ықылым заманнан өсіп өркендеп, ұрпақ өрбітіп, айналасында елдерге достық пейілмен қараған бақытты халық. Ұлы дала парасаты қазақтың бұзылмайтын салт дәстүрі дүние танымы. Бабаларымыз ақнайзаның күшімен, ақ білектің күшімен орнатқан қағанаттар мен хандықтардың жұрты мәңгілік ел. Бұл тастағы жай жазуған емес, бүгін мен ертеңнің өміршең идеясы. Жақсы ұрпақ өрбіткен, үлгілі отбасы әулет қалыптастырған жәкеңе ел риза, елшіл азаматтар да риза. Жандарбек Мәлібекұлы өз қасиетімен, жиған білік білімімен студенттеріміздің сапалы тәрбиелеп жүр деп сеніммен айта аламын. Бүгінгі шара елтаңбаның жаңа стандарты, жәкеңнің жаңа кітабы, жаңа әріптестер мен жаңа ойлар, бәрі жаңғырудың алғышарты. Жасай беріңіз елтаңбаңызбен бірге, шаршамай қызмет ете беріңіз. Ал осы отырған байлықтарыңызға сәттілік тілеймін. Конференция жұмысын бастауға рұқсат етіңіздер. Оның алдында үлкен баяндамалардың алдында құттықтау сөздер бар. Үлкені біздің конференциямыз жәкеңнің 75 жылдық мерейтойына сәйкес келіп отыр. Олай болатын болса, алғашқы сөзді Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, заң ғылымдарының докторы, профессор Әбдірайым Бақытжан Жарылқасын ұмайды. Құрметті бүгінгі конференцияға қатысушылар, қазақ халқы Жандарбек аға, мына бүгінгі барлықтарыңызды мемлекеттік рәміздер қабылдағанына 25 жылдығымен қатар келіп отырған Жандарбек ағамыздың 75 жасқа толу мерейтойымен шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіз. Құрметті достар, осыдан 25 жыл бұрын Қазақстан тәуелсіздік алғаннан кейін жылы мемлекеттік рәміздерді туы, елтаңбасын, әнұранын қабылдады. Нақтырақ айтсақ, 1992 жылы 4 маусымда мемлекеттік рәміздер бекітіліп, ал енді 92 жылы сол жылы 6 маусымда Алматы қаласында Абай атындағы опера және балет театрында ресми тұсаукесері өтті. Оның авторлары жаңағы айтып кеттік біздің белгілі сәулетші Жандарбек Мәлібеков пен Шортаман Уәлиханов. Жандарбек ағамыз үлкен қарапайым адам. Ешқашанда өзінің істеп жатқан еңбегін насихаттамайды. Ешқашанда өз өзін жоғары ұстамайды. Мүмкін соның сіздердің арқасында шығар, осындай жасқа жетіп үлкен атақтарға не боламады. Бұл жерде біздің де кінәміз бар шығар. Менде сіздерді білетін болсаңыздар, мына жаңа лабораториялық құрылғы ол кәдімгі соның жобасын өзі басында жүріп бастаған жасады. Көзден ары бетіндегі алтын белгі жатақханасын жобасында өзі жасаған. Сол себепті бұл тек қана елтаңбаның авторы емес, бұл осы университетке талай
жақсылығын жасап, өзінің жаңағы тірі ескерткіштерін қалдырып отыр. Тағы да мен өз атымнан құрметті кандидаттарға сіздердің бүгінгі үлкен қуанышпен құттықтай отырып, деніңізге саулық, қуат, амандық тілегім келеді. Келесі құттықтаушы сөз Қазақстан ардагерлері одағының төрағасы орынбасары тарих ғылымдарының докторы профессор Өмірзақ Асанбаев. Құрметті азаматтар, талай үлкен жиындарда шетелде ән ұраныңыз орындалып, көктуыңыз аспанға көтеріліп, ел таңбамыз алға шыққан кезде көңіліміз толқып, талай сәтті кездерді басымыздан өткіздік. Ол кезде өзіміздің елімізге деген мақтаныш сезім осы бізді алға жетелейтін еді. Реки сол тәуелсіздік алған еліміз 26 жыл, ал енді ел таңбаларымыз 25 жылға толғалып отыр екен. Біз осы жылдардың ішінде талай сәтті кездердің куәсі болдық. Соның бірі 1997 жылы 7 ноябрьде Астанадағы, ол кездегі Астана Алматыдағы президент сарайында елдің рәміздерін жаңа Астанаға көшіру салтанаты болды. Бұл бір өте адамның жанын толқындыратындай, толғандыратындай сондай бір үлкен жиын болды. Елбасы барлық жиынды ашып, сол кездегі елбасының жанындағы елбасының гвардиясының басшысы Сәтті Қоқпаев бастаған азаматтар сол рәміздерді президенттің үлкен сарайынан, конституциядан бастап бәрі алып шығып, жаңа Астанаға, Ақболаға жол тартты. Сол елдің алдында алып шықты. Бұл да бір өте толқынысты сәттер болды. Егер сол таңбалар жаңа Астанаға келмесе, жаңа Астана елдің астанасы болып, саналмайтын нағыз мемлекеттің ең қымбатты рәміздері жаңа Астанаға келу керек еді. Бірақ сол күні осы Ақбола қаласына келіп, содан бері осы рәміздер осы еліміздің жүрегі Астанада нық тұр. Ал енді бүгінгі мына тойға байланысты Жәнібек Байбекұлының мен де жаңа мына елтаңбаның шымылдығын ашқан кезде толқып тұрдым. Халықтың, елдің Жәнібек інімізге көрсеткен ықыласына әбден риза болдым. Халық орнынан түрегеліп тұрып, қол шапалақтап, әнұран шырқалып жатқан кезде бұл ретіменен орынды көрсетілген қошамет деп есептеймін. Біз кейде қатар жүрген тарихи байлар ұлы тұлғаларға көп мән бермей жүреміз, күнде көріп жүрген қатар жүрген адам ғой деп. Шын мәнінде біздің жанымызда үлкен тарихи тұлғалар жүр. Соның бірі мына Жәнібек бауырымыз. Қазақ елінің өсіп нығаюына, рухани байуына қосқан үлесін ескере отырып, Мәлібек Жәнібекұлы осы медальменен наградталады, не болмаса марапатталады. Жандарбек ағамыз, сол ұлы біздің бауырларымыздың
рәміздерін қайтадан тірілтіп мемлекеттік рәмізге кіріп қосқан азаматтардың бірі, сондықтан ағасын сақтатты сыйлаймыз. Ал қазір түсінуімізді мына хат пен арнайы сыйлықтан беру қажет. Есіне кіріседі, соны ескере отырып, мына бүгінгі жиында тағы да қонақ келіп отыр, құттықтаймын деп Абдуллин Әділхан Әмірбекұлы, директор Центрального клинического госпиталя для инвалидов Великой Отечественной войны Министерства здравоохранения мероприятия. Отличный здравоохранение. Республика Казахстан и Российской Федерации. Заслуженный участник. Құрметті отандастар, бүгін қандайбек ағамыздың үлкен мерейтойы болып жатыр. Ол Мәлібек Дәулетінің тойы, Евразия ұлттық университетінің тойы, бәрі Қазақстан Республикасының тойы, нақты айтқанда әр қазақтың тойы бүгінгі күнде болып тұр. Мен өзім оралмамын, тудым Ресей Федерацияда, Челябинск облысында, сонда шекарадан өткенде ел тамбаны көргенде ойладым, атамекенімді таптым деп. Қазақстанның бәр жерінде біз ел тамбаны көрсек, атамекеніміз деп санаймыз. Қазақстан бәр жері қазақтың жері деп ойлаймыз. Ежелгі бір сөздер бар ғой. Өмір өткен күнмен қызық емес, өмір көкейде болған істермен қызық. Осы Жандарбек ағамыз бізге ел тамбаны сыйлады. Біздің ел тамбамызда рухымыз, дәстүріміз, тарихымыз бар. Әр қазақ Жандарбек ағамыздың алдында басын иіп тұрып, рахметімізді айтамыз. Құрметті қауым, бәрімізге әке-шешеміз бар, туыс-туғанымыз, ұрпақтарымыз бар. Енді біздің ойымыз, еліміз мәңгі болсын деп. Мәңгіліктің белгісі біздің ел тамбамыз, ән ұранымыз, көк байрағымыз. Әр қашанда көк байрағымыз келдіре берсін, ән ұранымыз жақтырай берсін. Ел тамбамыз әр қашанда жақтырай берсін. Мен ойлайын, маған бүгін өте бақытты күн тәуелсіздік елімізде осы сахнада атасықты құттықтауға. Слово для доклада предоставляется на тему «Древние города Казахстана» и там был постарт доктору архитектуры, профессор казахской головной архитектуры своей единой академии с города Алматы Валадинову Бекленжон Абакович. Құрметті астаналықтар, мен осы үлкен залда отырған инабатты адамдардың бір айырмашылығын Жандарбекпен екеуміз бала кезімізден дос болған деген. Бір екі ақ жерін ғана айтып кетейін, үлкен әңгіме өмір баянын жақсы білесіздер. Баяғы осы сәулет өнері бойынша, сәулет мамандығы бойынша тек қана Орта Азия және Қазақстанда бірақ жоғары оқу орны, ол Орта Азия политехник институты құрылыс факультетіне тек қана бірақ группа қабылдаған дәуір.
сол уақытта мен Алматы облысынан Жәнібек қызылорда жақтан келіп жүрегі танысқанбыз. Сол уақытта бір группаға кейінірек ұқсақ 16 бала келген екен. Соған жеңіп жағына группаға оқуға түскен Жәнібек. Сол уақыттан бастап танысып кетті, дос болып кеттік, бірін байшында болып кетті, оны айтудың өзі біраз. Екақ нәрсесі Жәнібек сол біздің группаның старостасы болған. Осы күнге дейін біз қай уақытта болса біздің старостамыз Жәнібек Мәлібеков. Соны төртеу біз бүгін келіп отырмыз. Ең алдымен біздің қуанышымыз. Біздің қуанышымыз болғанда Жәнібекпен біз осы группаның адамдары өте жақын. Бұның енді ерекше бір адамгершілігінің нәтижесі. Ол ұзақ әңгіме. Сондықтан мынау мысалға жиналып бүгінгі мемлекеттік дәрежедегі үлкен тойды нысандан атап өтіп отырмыз. Менің досымды осындай нағыз істеген жұмысын. Сол елтаңбаның үстінде қан неден бастады, немен аяқтады, ішіндегі ине жіптінің барлығын мен бес қолымдай білемін. Мен енді әңгіме көп, мен мынау үлкен тойға біздің сәйлесшілер одағының алтын өзін жеткізейін. Кітабым шығып еді, орысша «Эволюция творчества Казахстана» деген үлкен бағдарламалық әңгімелерді жазып жіберді. Соны тапсырсам дейін, үлкен той ғой. Тойдың иесіне Қазақстан тарихы, сөйлетінің тарихы, кегі үкіметіндегі Қазақстан сөйлетіндегі 2-3 кітап, Қазақстан сөйлетінде орта арзияда шыққан кітаптардың еді жағдай, құдай сондай ұйырған болу керек, соның авторларын біледі. Бұрау 2 ай болды шыққан, 3 кітаптың бірінші томы. Енді егемендікте өзіндегі кітап неде жатыр. Кеңес үкіметіндегі сәулет өнері сәл көзқарасты өзгерді, оны қайтадан өңдеп шығаруға бел байлап отыр. Соның ішіндегі мынау ерте заманнан 20-шы ғасырдың бастапқы жерінде материалдардың барлығы кіргізілген. Берді жаңалық бағада қала құрылысы жөнінде еліміздегі мынауынан байтақ ата бабадан қалған жерімізде нешеме керемет қалалар құрылған. Қала құрылысы деген адамзат ойын үйірісінің қаншалықты өткір екен, үстін болғандығын көрсететін үлкен бір көрініс. Бұлар бәрінің жерде бар. Бұл менің әзірлігім. Маған Қазақстан сөйлеген маған берген тапсырмасы бар. Осы тойға айнап, ағдан алтын диплом, сөйлесі Қазақстан сөйлесі адамын алтын дипломмен сөйлесі Жәнібек Мәлібековқа тапсырылып, үлкен ризалық сөйлесі. Жазылған, мұнау ерекше бір көрсетілген жағдайда, мұнау екен тағы мұнау медалі осы тойға арналып шығарылған. Қазақстан қала құрылысы қала құрылысылардың бұраны тойлардың үлкен қаты алғыспен жазылған. Сондықтан Қазақстан сөйлесшілер күнінде қуаныш мол, оның барлығына
көп алматтан осы да көмектер. Ынтазарымды, рахмет. Алдынан ұшқан құс өткізбес, шынтаса жерге жеткізбес, қырандай сұңқардай саңғайтын, тұлпардай құландай көзбес дейтін түлділдер, дарабоздар қазақ елінде арғы бергі замандарда жеткілікті өмірде бар. Соның бірегейі біздің Жандарбек аға Мәрбекұлы. Қазақта жерден түсіп алғандай деген сөз бар. Жандарбек ағаның бүгін болғанда қарағанда кеңдік, кемелдік, көмбістік, төзімділік, шыдамдылық, қайсарлық, қажырлық, бәрі сол жерде күші батқандай. Дүниеде кім бай дегенде бай адам біздің елімізде ол мына Жандарбек ағамыз. Байлықтың әуелесі төресіне дегенде ол қарапайымдылық. Бұл қазіргі қазақ қоғамындағы зиялы, мың зиялысы қарапайымы. Жақсының алты арты нұр болар дейді. Жақсымен жолдас болсаң, ел ұстаған тілектей боласың, қыз ұстаған жібектей боласың, жадыраған жаздай боласың, айдың көлдегі қаздай боласың, от ішіндегі оттай боласың, от ішіндегі шоқтай боласың дегендей, біздің университетіміздің бұланайдай биік тұлғасы осы Жандарбек ағамыз. Елтаңбаға Жандарбек ағамыз өз сипаттама берген, антына берген. Ол жағы мемлекеттің идеологиялық картасы деген тұжырымдамасы. Мынау көріп отырған елтаңба мемлекеттік рәмізі, мемлекеттің символы. 1992 болса мемлекеттік елтаңбаның конкурсына қатысып 173 болып кірген еді. Жаңағы конкурс жұмысқа. Жалпы жұмысқа 293. Жаңағы біздің Бақытжан Жарқасын жасайды. 293 жұмыстан 92 жылдың 4-ші маусымы кеш сағат 5-те жаңағы 10 жұмыс іріктеліп алынды. Оның ішінде жаңағы мына кісі сол кезде жаңағы Ташкенттен диаметрі 2 метр самолетке сыймай, пойызға сыймай, әлі жүк пойызына сыймай, оны коммерциялап Алматыға келеді. Ол бүгін фотосы бар. Енді Алматыға келгеннен кейін жоғары кеңесте өткеннен кейін жоғарғы кеңес ана орыстың бір суретшісі береді. Құдай өкімен атамен орыстың суретшісі жаңағы. Владимир Кириллович Иванов деген. Сосын үш ай бүгісінің жалтаған мені алыста болады Алматылық бір жақ шетінде Итарқас қиянда ол өзінің екілмені Құрқылтай дүниясында үйіне жатсырады екілмені. Құрқылтай дүниясында Құрқылтайдың үсті ұзақ қалмайды. Енді сол бөлменің бұрышында бұл кісі күнітін жұмысын істейді де ана балконды қылқима деп айтқан кезінде заманында дұрыс болған. Қылқима дейді бізге темірбек қажеке балкон дегенде. Сол қылқимада демалады екен. Үш ай күнітін жұмыс істегенде жаңағы ана орыстың суретшісінің айтқан сөзі бар. Не дейді? Я за всю свою жизнь никогда не видел такого красивого герба самого настоящего шедевра архитектурного искусства.
енді сонда анау әлгі қылтимасында балконында бұл кісі кереметте жатыр, енді өзі екі метр адам, ескертердей адам, астында бір санта деген ит жатады екен. Ол санта деген ит, бұл аяғы ауыр екен өзі. Білмейді бұл кісі? Иә, аяғы ауыр. Бір күні бұл кісі қатты жұмыс істеп, әбден жұмыс істеп, жұмыс істеп, зертханасын айтады, лабораториясын. Сөйтсе бір жымжың нәрсе қолтығында жүр, қой қолтығында жүр, қонышта жүр. Бұл не қылған жаңағы жымжың нәрсе десек, жаңағы анау күшіктеп, бес күшік туған екен. Бес күшік бұл кісінің жаңағы қолтықтарына кіріп кеткен міне, бұл кісінің творчестволық лабораториясы. Енді айтайын дегеніміз, бұл жаңағы мемлекеттік елтаңба, бұл мемлекеттік елтаңба қазақтың тарихын сақ құн жаңағы қыпшақ түркі қағанат замандары кеше қазақ қанды бүгінгі дейінгі қазақтың тарихы мәдениеті дүниетанымы бүкіл жүрегі бәрі сөйлеп тұрғандай әмәнда үшінші мыңжылдықта төртінші мыңжылдықта он мыңыншы жылдықта аман есен қазақ елінің елтаңбасы аман болғай, ел жұртымыз аман болғай, жәкеңе денсаулық тілеймін. Бақ береке берсін, жалғыз тілеймін.